демек жиырма бірінші сабымызда қайтеміз Бұны ісеуіміз үшін хаммесын бірдей тикарға келтіріп алуымыз керек 27-ні жетіні үштің кубы деп аламыз сұртылай кубы болады асты тің 4 ші дәрежесі тұра береді тоғызды үштің квадраты деп сұртылай квадраты деп жазуымыз керек енді екі дәреже арасында қаусырма бар ма олар көбейтіледі үштің тоғызыншы дәрежесі болады 4-ші дәрежесі тұра береді мына 2 арасында да қаусырма болған үшін олар көбейтіледі төрт болады үштің тоғызы болады асты беті тикарлары бірдей болатын болса дәрежелері қосылып кетіп үштің сегізінші дәрежесі болады мұсы, бетіп, бұда енді тикарлары бірдей болса дәрежелері алынады үштің тоғызы үштің сегізі бөлуде дәрежелер алынады үштің бірінші дәрежесі қалатұғын екен бұндай вариантымыз біздеде қандай вариант болды с варианты болатығын с деп а варианты деген а варианты екен демек бірінші жиырма екінші сабымызда, қалай істейміз жиырма екінші сабымызда бірінші қылатұғын ісіміз мынаны минус дәрежеден құтылыпалу құтылдыруымыз керек та минус дәрежеден құтылуымыз үшін мына екіні бір бөлінген екі қылып жазуымыз керек яғни бір минус бір бөлінген бір минус бір бөлінген екіні екінің минус бірінші дәрежесін бір бөлінген екінің плюс бірінші дәрежесі қылып жазып керек қосылған кейінгісінен көшіреміз бір плюс бір бөлінген бір бір бөлінген екі мынаны да бір бөлінген екі қылып жазып алдық кейінгісі енді ұлма бөлім беруге өтеміз. бір бөлінген бір минус бір бөлінген мынаған ұлма бөлім беретін болсақ төбесіне екіден болады ұлма бөліміз екі минус бір асты бетінде екі болады қосылған бір бөлінген бір плюс бір бөлінген мынаған дәреже бас бетіне екіден болады ұлма, бері ұлма бөлім беріп жатырмыз бөлім екіден екі плюс бір болатығын екен тең енді бір плюс бір минус деген мына асты бетінде екі үсті бетіндегі бірге көбейтіліп кетеді екі ал екіден бірді алатын болсақ бізде де бір деген жауап болады екен қосылған бір бөлінген бір плюс мына астындағы екі төбесіне көбейтіліп кетеді екі бөлшек заман, екіге бір қосылса үш болатығын екен тең енді бір бөлінген бір бөлінген бір минус екіні бірге бөлген уақытымызда екінің өзі қалады плюс мынаған бөлім беретін болсақ үштен болады мына жақша әзіре тұрып тұрсын мынандай қыламыз бөлеміз үштен болды үшке қосамыз екіні үш қосылған екі болады да сол кезде демек бірінші бөлшегіміз бір бөлінген минус бір болады екен яғни бірден екіні алсақ минус бір қосылған мына үш төбесіне өтіп кетеді үш бөлінген мына екеунің қосындысы беске тең болады екен енді улма бөлім береміз ұлма бөліміміз бестен болады мынаны беске көбейтсек бес болады мынаны бірге көбейтсек бес болады екен мына бірді беске көбейтеміз бес болады мына минусты соның алдына жазып қоя береміз қосылған үш болады тең тең боладығын екен ма бөлім бестен ә, минус бестен үш алынса минус екі қалатығын екен бұндай делінген вариантымыз де с варианты екен жиырма үшінші сабымызды қалай істейміз бірінші бірінші төбесінен екіні қаусырманың сатына шығарып жіберуіміз керек мына қалеген екі санның біреуінен екіні сыртқа шығарып жіберетін болсақ мынадан шығаруасақ болады екі төрт төрт көбейтілген төрт жүз жетпіс өзі минус мынадан екіні шығарып жіберетін екі үш бір осындай сан пайда болады екен егер екіні ішіне ағзаза көбейетін болсақ мынау екі жүз қырық төртіміз төрт жүз сексен сегізге екіні мынаған ағзамызға -ағзам көбейтетін болсақ яғни екі алты төрт төрт жүз алпыс астын көшіріп қоямыз екі жүз қырық төрт қосылған төрт жүз жетпіс бес өзі тең кейінгісінде кейінгі жолында не қыламыз екі ішінде мынаны жаямыз екі жүз қырық және бір қосылма ашып 243 қосылған бір қаламан. қосылма мақсатына көбейтілген 475 минус 231 деймін. И қосылман жауаман. Асты бетінде 244 қосылған 475 көбейтілген 243 тұра береді. Тен 2 көбейтілген сан тұра береді. Мұна 475-ті ағызамалды алды көбейтем, бірінші мұнаған көбейтемен. 243 көбейтілген 475 екінші бірге ге көбейтемін. 1 көбейтілсе мыуіз болады 475-тің -240. Яғни 231 болады ғой. Яғни мына 231-ді өзінде жазып қойдым. Астыбыта 244 қосылған 475 көбейтілген 243 болады тең. 2 қаусырманың ішінде 243 көбейтілген 475-тің өзінде жазамын мына екені мына екеуін біреу біреуінен алып жіберетін болсам плюс 244 деген санымыз пайда болатыын екен асты бетіне беретін болсақ 244, жүз қырық төрт қосылған төрт жүз жетпіс бес көбейтілген екі жүз қырық үш мына бөлшектің үсті мен асты бірдей болып жатыры себебі екі жүз қырқ үш төрт жүз жетпіс бес мына жақта да бар екі жүз қырық төрт пен мына жақта да екі жүз қырық төрт бар екеуі қысқарып кетіп біздерде жауабымыз тек қана екі деген жауап қалатығын екен бұл жиырма үште қайсы вариант дейтін болса д варианты жиырма төртінші есамызда біздер қаусырманың ішінен екі жағында да бар санын шығарып жіберуіміз жағар керек бізде екі жағында да жеті бар жетінің ең кішкентай дәрежесі шығып кетеді жетінің 14 төртінші дәрежесін шығарып жібереміз демек бізде де қалады үш көбейтілген мынаның 14 төртін алып қойды демек жетінің бірінші дәрежесі қалады минус он ә, тоғыздың өзі болады қасындағы жетінің он төртініңші дәрежесінің өзін сыртқа шығарып жібердік енді асты бетінде екі жағында да жетінің 15 бесінші дәрежесі бар қаусырма ашылады жетінің бірінші дәрежесі қосылған үштің өзі қалады екен мына мынаны мынаған көбейтілсек жетінің он алтысы болады мына жетінің он бесін үшке көбейтетін болсақ жетінің он бесінің өзі қалады енді қаусырмалардың ішлерін не қау керек бес көбейтілген жетінің он төрті көбейтілген үшті жетіге көбейтетін болсақ жиырма бір жиырма бірден тоғызды алып тастайтын болсақ үш қалады асты бетінде жетінің он бесінші дәрежесі көбейтілген мына екеуін қосатын болсақ он болады екен мына жиырма бір жиырма 19 он тоғыз алынса екі деген кешіресіздер екі қалады енді этыбар беретін болсақ бесті екіге көбейтіп жібереміз он көбейтілген жетінің он төртінші дәрежесі болады асты беті жетінің он бесінші дәрежесі көбейтілген он мына он менен мына он қысқарып кетеді жетінің он төрті мен жетінің он бесі қысқарып кетіп асты бетінде дәрежесі көп жетінің бірінші дәрежесі қалады үсті бетінде бір қалды қысқарып кетіп асты бетінде жетінің өзі қалды демек бұндай дерінген вариантымыз біздерде с варианты болатығын екен жиырма бесінші есабымызда қайтеміз жиырма бесінші есабымызда бағанағы жиырма үшінші есабымызға ұқсайды бірақ үсті бетінен екіні шығаруымыз шарт емес себебі почти теңдесіп тұрыпты демек біздер әкелуіміз керек екі жүз қырық төртті біздер екі жүз қырық үш қосылған бір деп жайып аламын и көбейтілген 395 минус 151 деп қойаман. Ал асты беті болады 244 қосылған 395 көбейтілген 243 болып тұра береді. Тен. Енді өлшек сіздіміз мұна 395 деген санды ағызамазда мұна аған керек. 243 көбейтілген 395 плюс енді бірге көбейтеміз. 395-тің өзі минус 151 шығады. Асты бетін көшіріп қайымыз 244 қосылған 395 көбейтілген 243 болады. Тен, енді не қыламыз десе, 243 көбейтілген 395-тің өзін жазып қоя береміз. 395-тің 151 бір бір алынаттың болса, плюс 244-ті береді ол, асты беті 244, плюс 395 көбетілген 244. Қазір қазір Өзін жазып қойамыз. Енді астыда үстінде да бір дейі қалды. Қысқарып кетіп, үстінде де да бір астында да бір қалады Бірді да бірге бөлген вақытымызда. Бір деген жоғамыз қалады кен. Бұндай вариантыңыз вариантымыз бізде де. А варианты. Жүгірмі алтын сейсамызда қалай сілейін сұйсапты бірінші екінің ең кішкентай дәрежесін қосырманың мақсатында шығарып аламыз екінің отызыншы дәрежесін шығарып аламын мен ішінде жазамын екінің екінші дәрежесі минус төрт деп жазамын астына төрттің он алтыншы дәрежесі деп қойты екінің квадраты сыртылай он алтыншы дәрежесі деймін сөйтіп қосырманың ішіне есептап аламын екінің отызыншы дәрежесі екінің төрт екінің екінші дәрежесі төртке тең оны беске көбейтетін болсам жиырма жиырмадан төрт алынатын болса он алты болады екен асты етіп, мына екі дәреженің арасында қауыстырма бар болған үшін олар қосылады екінің отыз екінші дәрежесі болады енді қысқартамыз мынау мен мынау қысқарып кетеді екінің екінші дәрежесі қалады төбесінде он алты екінің екінші дәрежесі төртке тең он алтыны төртке бөлетін болсақ төрт деген вариантымыз қаладыған екен бұндай делінген вариант бізде де а варианты болады жиырма жетінші самызды қалай есілейміз демек бөлшектерді қысқартамыз мынау менен мынау қысқарады ә, та бірдей болатын болса бөлуде дәрежелері алынатын еді онның он бірінші дәрежесінен тоғызыншы дәрежесін алып тастайтын болсақ онның екінші дәрежесі қалады дәрежесі көп тәреппе жазылады мынау мен мынау да қысқарып кетіп үштің дәрежесі қалады екінші дәрежесі қалады үштің екінші дәрежесі тоғызға тең онның екінші дәрежесі жүзге тең демек ә, бұны ондық бөлшек көрінісінде суретіліп қойған екен біздер бұны мынандай қылып жазсақ болады тоғыз бөлінген жүз деп жазуға болады болмаса тоғыздың үтірі қай жерде болатын еді ақырында болатын еді соны алдына қа дегенше нөл беріп екі адым шет тәрекке жылыстырып қойсақ болатын еді жүзге бөлу қағидасы жүздің ізінде екі нөл бар демек үтірді тұрған жерінен шет тәрекке екі адым жылыстырып қоюға болатын еді бұндай делінген вариантымыз біздеде а варианты жиырма екінші жиырма сегізінші есабымыз номірі жиырма екінші болады видеоны қайтарып көріп болады жиырма тоғызыншы есабымызды да қалай есілейміз -да, жиырма тоғызда бірінші бір жүз онды жікілеп алуымыз керек бір жүз онды екіге бөлеміз елу бес болады беске бөлеміз он бір болады 11-ге бөлеміз бір болады демек бір жүз онды жазуымызға болады біздер екі көбейтілген бес көбейтілген он бір деп Ә, сыртына алтыншы дәрежені жазып қоямыз көбейтілген жетпіс жетіні жекілейміз жетпіс жетіні жекілейтұғын болсақ жетіге бөлеміз он бір болады он бірге бөлеміз бір болады демек жетпіс жеті жеті көбейтілген он бірге тең екен сыртылай төртінші дәрежесі яғни мына екеуін жазып қойып жатырмыз мынады да no, мынау no, мынау no", мынау үшеуні көбейтсек ә, мына жаққа қойсақ болады енді елу бес жазатын болсақ елу бесті беске бөліп жібереміз он болады он бірге бөліп жібереміз бір болады демек бес көбейтілген он бір сегізінші дәрежесі көбейтілген бір жүз елу төртті жекелейміз екіге бөлеміз жеті жеті болады жетіге бөлеміз бір бір болады он бірге бөлеміз бір болады демек бір жүз елу төртті екі көбейтілген жеті көбейтілген он бір деп жазуға бұлады. Сатылай 2 екінші дәрежесі тапсырманы ашып шығамыз екінің алтыншы дәрежесі болады мына дәреже әрбірінің басына келіп тұрады бестің алтыншы дәрежесі он бірдің алтыншы дәрежесі көбейтілген жетінің төртінші дәрежесі көбейтілген он бірдің төртінші дәрежесі асты бетінде бестің сегізінші дәрежесі он бірдің сегізінші дәрежесі көбейтілген екінің екінші дәрежесі жетінің екінші дәрежесі он бірдің екінші дәрежесі енді қысқартамыз қысқартпастан алдын аполастырып алайық екінің алтыншы дәрежесі басқа жоқ 6 алтыншы дәрежесі көшіріп қоя беремін сөйтіп жетінің төртінші дәрежесі көбейтілген он ә, бірдің алтыншы дәрежесі мен он бірдің төртінші дәрежесі бірдей болған үшін дәрежелер қосылып кетіп он бірдің оныншы дәрежесі болады астына екінің екінші дәрежесі көбейтілген бестің ә, сегізінші дәрежесі көбейтілген он жетінің квадраты көбейтілген он бірдің оныншы дәрежесі болады демек декарлары бірдей болатын болса бөлуде дәрежелері алынады мынау менен мынау қысқарады екінің төртінші дәрежесі қалады сөйтіп мынау менен мынау қысқарады бестің екінші дәрежесі қалады жеті менен мынау қысқарып кетіп жетінің екінші дәрежесі 11-дің бірдің оныншы дәрежелерімне олар қысқарып кетеді енді біздеде төбесінде қалды екінің төртінші дәрежесі нешеге тең болады десе 4-ші дәрежесі 16-ға тең болады жетінің квадраты қырық тоғызды береді бөлінген бестің квадраты 25 ті беретұн екен енді үстін көбейтіп жіберетұғін болсақ біздеде шығады демек үстін көбейткен кеземізде 784 жүз екен астында 25 тің өзі бұны мына блшек дұрыс бөлшекке бүлчек, айналдырып болсақ біздер 29-да ә, неше деген жоқ қалады 31 бір бүтін жиырма деген вариантымыз қалатұғын екен бұндай делінген вариант деді. д варианты отыз алтыншы амызда. қарап отырамыз жетпіс екіні жекілеуіміз керек біздер екіге бөлеміз 36, 2 екіге бөлеміз 18, 2 екіге бөлеміз, бөлеміз 3 үшке бөлеміз үш және үшке бөліп бір болады кен. демек 72-ні екіні жекілейтұғын болсақ біздер екінің ші дәрежесі болады екінің ші дәрежесі болады үштің ші дәрежесі болады екіден үшеуі бар үштен екеуі бар 6 алтыншы дәрежесі деймін көбейтілген жиырма төртті жекілеймін жиырма болсам екіге бөлемен он екі бөлемін алты екіге бөлемен үш үшке бөлемін 1. демек екінің ші дәрежесі үштің бірінші дәрежесі сыртылай 4-ші дәрежені береді 36 отыз алтыны 36-ны 2-ге бөлетін болсам 18, 2-ге бөлетін болсам 9 үшке бөлемен үш болады үшке бөлемен бір болады мынау болады екінің екінші дәрежесі Сатылай, сегізінші ау әл алдыс болып кетті ғой екінің екінші дәрежесі үштің квадраты деген қалып қойды ғой сәл мынандай қылып өзгертіп жіберейін екінің екінші дәрежесі үштің екінші дәрежесі сыртылай сегізінші дәрежесі болады себебі отыз алтыны жеклесек екінің екінші дәрежесі үштің екінші дәрежесі болады енді сегізді жазамыз сегізді әміне білетін шығар екінің кубы деп жазуға болады сыртылай үшінші дәрежесі енді қаусырманы ашып шығамыз қаусырманы ашқанда мына дәрежелер әр бірі мынаған екінің алтыны үшке көбейтетін болсақ он сегіз көбейтілген үштің алтыншы алтыға екіні он екінші дәрежесі болады көбейтілген мына төртке үш көбейтіледі екінің он екінші дәрежесі көбейтілген үштің төртінші дәрежесі астында сегізге екі көбейтілсе екінің он алтыншы дәрежесі көбейтілген екінің он алтыншы дәрежесі көбейтілген мына екеуі көбейтілетін болса үштің он алтыншы дәрежесі мынау екінің тоғызыншы дәрежесі болады екен енді ұқсастарын жинап шығамыз екінің он сегізінші дәрежесі екінің он екінші дәрежесі текаары бірдей болатын болса дәрежелер қосылып кетеді екінің отызыншы дәрежесін береді көбейтілген үштің он екісі мен төртісі бар екен ол 16 алтысын береді Декарлары бірдей болса көбейтуде дәрежелері қосылатын асты бетінде екінің он алтысы екінің тоғызы екінің он алтысына тоғыз болса екінің жиырма бесінші дәрежесі бұл үштің он алтыншы дәрежесі болады екен үштің он алтылары қысқарып кетеді мынау мынау қысқарып екінің бесінші дәрежесі қалады екен демек үстінде екінің бесінші дәрежесі қалды асты бетінде бір қалды екінің бесінші дәрежесі отыз екіге тең болады екен бірге бөлсек отыз екінің өзі болады бұндай дерген вариантымыз бізде де б варианты